Америкалық барлаушылар тұрғындар туралы жеке мәліметтерді заңсыз түрде жинаған. Вашингтонның федералды соты осында ұйғарымға келді. Бұған дейін осы елдің екі азаматы өздерінің телефон әңгімелері жасырын тыңдалғаны туралы Барак Обама әкімшілігіне қарсы шағым берген болатын. Заңгерлердің пікірінше, барлаушылардың әрекеті Америка конституциясына қарама-қайшы келеді. Дегенмен судья ақырғы шешімін шығарған жоқ. Ұлттық қауіпсіздік агенттігі сотқа қайта жүгінбек.